Қазақстан Қытай магистральды газ құбырында апат жағдайындағы оқу-жаттығу жиыны өтті. Оған Қазақгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының еншілес үш ұйымының қызметкерлері мен қытайлық компания өкілдері қатысып, төтенше оқиғаларға дайындықтарын тексерді. Қазақстан Қытай магистральды желісінің Ақбұлақ газ өлшеу стансасы аймағында газ құбырының екі жерден тесілуі бірнеше мекеменің жұмысшыларын шұғыл әрекет етуге мәжбүрледі. Жылдам сақтық шаралары жүргізіліп, желге газ жіберу тоқтады. Оқиға орнын алдымен жеткен өрт сөндірушілер жалынды өшіріп, бүлінген жерді анықтауға, оны қалпына келтіруге мүмкіндік жасады. 78 сағатқа жеткізбей, апатты жою жұмыстары аяқталды. Әр кезең қиыншылықтар болады. Жалпы бірінші қиыншылық ол үш топты біріктіру, байланыс орнату. Сол мәселелерді пысықтап, өзіміздің талабымызды орындады деп ойлаймыз. Жаттығу жиынына Бейнеу Шымкент, Азия газ құбыры серіктестіктері, Интергаз Орталық Азия акционерлік қоғамы мен Қазақ газ өнімдерінің мамандары қатысты. Ұлттық компания жауапкершілігі жоғары жұмыс беруші ретінде әрбір қызметкер үшін қауіпсіз еңбек ету жағдайын жасауға тырысады. Осындай іс-шаралар арқылы еңбек қауіпсіздігі мәдениетін қалыптастырамыз. Бұл біздің басты стратегиямыз, дейді ұйымдастырушылар. Разрыв магистрального газопровода достаточно сложный вариант. Магистралды газ желісінде болатын ақаулар өте күрделі. Оның үстіне барлығын дала жағдайында атқаруға тура келеді. Бұл жұмыстың қиындығы ауыр жүк көтеретін, эскалаторлы, дәнекерлейтін өте көп техника мен мамандар жұмылдырылады. Бүгінгі жаттығуда олардың қатарына медициналық көмек көрсету қызметі де қосылды. Жаттығуға Қытай компаниясының өкілдері де қатысты. Өйткені екі ел бүгінде Қазақстан Қытай және Бейнеу Бозой Шымкент газ құбырларын бірлесіп пайдаланады. Ғани Қалмаханов, Нұрлан Нұрбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Түркістан облысы.